Малын жайуға жер таппай отырғандарға арнай жайылым билеті берілу мүмкін. Бүгін сенат депутаттары өріс мәселесін шешу керектігін айтып, мәминнің атына сауал хат жолдап, тіпті бірнеше ұсыныс айтты. Депутаттар ауыл маңындағы жерлердің әбден құнарсызданып кеткенін, ал оны бақылайтын адамның жоқтығын тілге тиек етті. Ол үшін аз малға иелік ететін шаруаларды біріктіру керек дейді. Жайылым жерге зар болғандардың бірі Түркістан облысындағы Әлімтау ауылының тұрғындары. Ауылдағы 30 үй аз малын жаятын жер таппай зар илеуде. Ауыл маңындағы жерлердің бәрі құнарсызданып кеткен, ал қалған өріске арналған аумақты өзгелер сатып алып, тіпті ор жасап қоршап тастаған. Бізде жайылым жер қалмаған үй жоқ. 30-ға жуық үй бар. Жеріміз 30 гектарда жер бар. Оның бәрі айландырған қызыл жер. Ал сенаторлар ең әуелі қолданылмай жатқан осындай жерлерді мемлекет меншігіне қайтару керек дейді. Өйткені жекенің қолына өтіп кеткен біраз аумақ жер иесіне де өзгеге де пайдасын келтірмей жай жатыр. Бүгінгі таңда ауылдағылардың 80% малдарын жақын маңда жаяды екен. Соның салдарынан қазірдің өзінде ауыл жанындағы 21 мың гектар жер жарамсыз болып қалған. Жағдайдың ушыққаны соншалық, бүгін сенаторлар мәминге мәселені шешудің бірнеше жолын айтты. Жайымдарды ұзақ мерзім кезеңге басқару жөніндегі жоспарларды бекіту, қоғамдық пайдалану шарттарын айқындау, пайдаланушылардың бірлестігін құру және оған жеке ауылдағы ауыл шаруашылығы жануарлары иелерін кіру міндеттігін қарастыру, жайылым билетін енгізу және мал басының санына байланысты пайдаланудың ақылы болуын енгізуді ұсынамыз. Яғни депутаттар бірен сарам малы барлар бірігіп кооператив құру керек деп отыр. Кейін дәл осы кооперативке мүше болғандарға билет беріліп, олар еш уайымсыз малын өріске жібере алатын болады. Ал әр мал басына жайылым үшін салым төліп, ол ақшаға жерді баптап тұру керек дейді. Жердің сапасы бар, ветеринар бар, одан кейін мысалы жаңа қолдан ұрықтандыру бар. Сосын өндірілген өнім бар ғой, енді мал ұстап отқан сиыр сауат. Еркек бұзауды бордақлайды, оның етін өткізу керек. Әрқайсысы жүрмейді ғой қалаларды аралап, базарды аралап. Мамандар қаладағы халықта ауылға апарамын деп әуре болғанша, ең әуелі ауылдағы қазақты ұстап қалу жолын қарастыру керек дейді. Ол үшін 30-40 үйден құралғандардың жағдайын жасап, малын жаятын жер тауып беру қажет. Ал ауылдың тірлігі түзелсе, ол жаққа тартылатындар да табылмақ. Гүлнәс Сайлауқызы, Ерлан Қуандықов, Нұркен Тоқмурзин, Информ бюро, Нұрсұлтан. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информ бюро, ақиқатын айтайық.